жаңа ғана белгілі болғандай испанияның шығысындағы алапат су тасқынынан елі бір адам опат болды қаза тапқандар саны әлі де артуы мүмкін қазір апат аймағында іздеу құтқару жұмыстары жүріп жатыр ол үшін ондаған маман мен техника жұмылдырылған айта кетейін жуырда елдің Валенция өңірінде тоқтаусыз жаңбыр соңы тасқынға ұласты көлік қозғалысы тұралады қазір билік өкілдері тұрғындарды сапарға аттанудан бас сартуға шақырып жатыр